Достар, баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен ақша жинауды үйренудің жеңіл жолдары туралы сөйлесетін боламыз. Маған подписка жасап, лайк қоюды ұмытпаңыздар. Заманның талабына сай адамдар еңбекпен тапқан ақшасын жинауды үйрену керек. Алайда көбіміз ниеттеніп тырысқанмен үнемдей де жинай да алмаймыз. Қаржы жинауды қалай үйренуге болады? Ең бірінші мақсат қою керек. Қаржы жинаудан бұрын алдымен оның не үшін керектігін анықтап алыңыз. Кім біледі, керек болып қалар деген ой мақсат саналмайды. Себебі күн ара керек болып қалар сәті туындап ақша жұмсалады. Солай емес пе? Сондықтан көлік, үй алуға, саяхат, бизнес деген секілді нақты мақсат қойыңыз. Екінші, мерзімді белгілеу. Мақсатыңызды анықтаған соң нақты мерзімді белгілеңіз. Мақсатыңыздың құнына қарай ай сайын жинауға қалдыратын ақшаның сомасын нақты есептеңіз. Өзіңізді алдамаңыз. Егер жиналмайтын сумма болмаса, мерзімді үлкейтіп, аз-аздан жинаңыз. Тәртіпке бағынып, ай сайын белгіленген соманы жәшікке салып отырыңыз. Шығынды азайту. Болашақта бір нәрсені сатып алғыңыз келсе, шығын мөлшерін қазір азайту керек. Бұл ақша жинауының сақтау заңы. Босқа кететін ақшаңыз қыдыру, қажеті жоқ заттар алу, ойын-сауық, тағы басқа есептеп, келесі айда сол соманы сақтап қалуға тырысыңыз. Аптасына бір мезгіл мейрамханада тамақтанғыңыз келеді. Алайда ондай жерде жұмсалатын қаржыны үнемдеп, азық-түлік алып үйден тамақтанғаныңыз жөн. Кіріс пен шығыс есебін жүргізіп, бюджетті жоспарлайтын болсаңыз, ақшаны жинау да оңайға тиеді. Нақты есептің арқасында шығын азаяды. Осы талаптардың бәрін орындап ескеретін болсаңыз, белгіленген мерзімде қажетті ақша сомасын жинай аласыз. Іске сат.